Сәлеметсіздер ме, тікелей эфирде ақпарат уақыты. Студияда мен Гүлназ Әлімгерей, сурдо аудармашы Самал Нұрымбы. Бүгін мемлекет басшысы Нұрсұлтан Назарбаев Астанаға ресми сапармен келген Сербия Республикасының президенті Александр Вучичпен кездесті. Былтыр көктемнен бастап билік тізгінін ұстаған серб басшысы қазақ жеріне алғаш рет ресми сапармен келіп отыр. Әлбетте, бұған дейін саясаткердің Қазақстанға жолы түскен. Ол кезде Вучич ел үкіметін басқарған еді. Президенттер алдымен оңаша отырып кеңесті. Сауда, экономикалық, логистика, коммуникация, ауыл шаруашылығы салаларындағы байланысты тереңдету жолын бірлесіп қарады. Осы ретте елбасы Қазақстан мен Сербия арасындағы тауар айналымы өкінішке орай төмен болып отырғанын атап өтті. Екі елдің байланысын жандандыруға зор мүмкіншілік бар екенін баса айтты. Жалпы ағымдағы жылдың 6 айында Қазақстан мен Сербия арасындағы сауда-саттықтың көлемі 16 миллион ақш долларына жетті. Қазақстанда 20-дан астам сербиялық компания тіркеліпті. Олардың көбі көтерме және бөлшек саудамен, тұрғын үймен коммерциялық нысандардың құрылысымен айналысады. Мемлекет басшысы әлемдегі күрделі ахуалға қарамастан достық қарым-қатынасты жалғап келе жатқан үшін Александр Вучичті бірінші дәрежелі достық орденімен марапаттады. Сербиялық меманда өз кезегінде Қазақстан президентіне Сербия Республикасы орденін табыстады. Сондай-ақ Нұрсұлтан Назарбаевты Белградқа шақырды. Және Белградтан Қазақстан елшілігін ашсаңыздар деген өтінішін де жеткізді. Жоғарғы деңгейдегі өткен бүгінгі келіссөздеріміз табысты болды деп санаймын. Кездесу барысында екі елдің арасындағы көп салалы қарым-қатынастардың барлық түкпірлерін біз аралап шықтық. Соны қалай дамытамыз деген жағдайға жауап іздедік. Ең бірінші сауда экономикалық серіктестікке мән бердік. Бұл бағытта бар әлеуметті әлі толық пайдаламай жүргенімізді айтты. Сондай-ақ өзекті халықаралық өңірлік мәселелерге ерекше көңіл бөлінді. Қазақстан мен Сербия арасындағы ықпалдастығымыз одан әрі тереңдете түсуге уағдаластық, оған зор сенім бар. Для Сербии очень важно наращивать с Казахстаном. Сербия үшін Қазақстанмен ынтымақтастықты арттыра түсу өте маңызды. Біз бүгін саяси және экономикалық барлық маңызды мәселелерді талқылады. Астанаға тағы да келгенім үшін қуаныштымын. Меніңше, Орталық Азияда Астанадай қарқында жылдамдықпен өзгеріп, жаңғыра түскен қала жоқ. Көзқарасы ерекше, энергиясы мол және өз ісіне жан тәнімен берілген президент Нұрсұлтан Назарбаевтың арқасында Қазақстанның қол жеткізіп отырған табыстарына да сүйсінемін. Президент жолдауын жүзеге асыруға арналған жалпы ұлттық жоспар қабылданды. Жоба мен үкімет отырысында ұлттық экономика министрі Тимур Сүлейменов таныстырды. Жалпы ұлттық жоспар 6 түйін бойынша жүзеге асырылады, оның аясында 100 іс-шара өткізу көзделген. Басты бағыттардың ішінде халық табысын өсіру, тұрмыс сапасын арттыру, медицина, білім салалары мен құқық қорғау органдарының жұмысын жақсарту тұр. 2019 жылдың 1 қаңтарынан бастап ең төменгі жалақы мөлшері кезең-кезеңмен көтеріледі. Бюджет саласында қызмет ететін жекелеген санаттағы жұмыскерлердің жалақысы ұлғайтылады. Жолдаудағы міндеттерді тиімді орындау үшін табиғи монополиялар тұрғын үй коммуналдық шаруашылық саласындағы заңнама жетілдірілетін болды. Сондай-ақ бизнестің жол картасы 2020 үшін нұрлы жол, нұрлы жер бағдарламалары 2025 жылға дейін ұзартылмақ. Және жоғары оқу орындарына еркін қол жеткізу арқылы барлық жерлерде ағымдағы жылы жастардың барлық санатын қолдау шараларын көздейтін жастар жылын іске асыру жөніндегі іс-шаралар жоспары әзірленеді. Әскери патриоттық тәрбиенің ролін күшейту үшін мектептерде бойскаут қозғалысы сияқты сарбас балалар жасөспірімдер бірлестігі құрылады. Жалпы алғанда жалпы ұлттық жоспарды уақытылы орындау мемлекет басшысының халықтың әл-ауқатын жақсартуға бағытталған жолдаудағы берген тапсырмаларын тиімді іске асыруды қамтамасыз етуге және елдегі әлеуметтік экономикалық тұрақтылықты қамтамасыз етудің негізін қалауға мүмкіндік береді. Ертең Астанада әлемдік және дәстүрлі діндер лидерлерінің съезі басталады. Биылғы жиынның өтетін уақыты съездің 15 жылдығымен тұспа-тұс келіп отыр. Осы аралықта форум әлем қоғамдастығы тарапынан кеңінен мойындалды, Қазақстанның сыртқы саясатының танымал брендіне айналды. Съездің діндер мен мәдениеттер арасындағы ауыз біршілікті нығайтуға қосқан үлесі Біріккен ұлттар ұйымы бас ассамблеясының қарарларында ерекше аталып өтті. Дін көшбасшылары бас қосуының алдында бүгін съезд хатшыларының 17-ші отырысы ұйымдастырылды. Сенат төрағасы Қасым-Жомарт Тоқаев төрағалық еткен бас қосуда әлемдегі бейбітшілік пен тұрақтылық мәселесі талқыланды. Сенат төрағасы елордаға келген мәртебелі меймандарға алғыс айтып, ертеңгі отырыстың маңыздылығына тоқталды.
Соңғы уақытта әлемдегі геосаяси және геоэкономикалық жағдай түбегейлі өзгерістерге ұшырады. Бұл өзгерістердің нәтижесінде әлеуметтік теңсіздық, этносаралық және дінаралық төзбеушілік сияқты өткір мәселелер ұшыға түсті. Түрлі діни сенімдерді бір-біріне қарсы қоюдың салдарынан және Құдай жолындағы ізденісті қалқан еткен теріс әрекеттер нәтижесінде шиеленістер мен ашық қақтығыстардың жаңа ошақтары пайда болуда. Еліміздің агроөнеркәсіп кешенінің мүмкіндіктерін барынша пайдалану керек. Мемлекет басшысы жолдауда саладағы еңбек өнімділігін 2023 жылға қарай 2,5 есе арттыру міндетін қойды. Ол үшін ауыл шаруашылығында ғылыми жаңалықтарды кеңінен енгізу керек. Қазақстандағы бидайдың орташа шығымдылығы гектарынан шамамен 10 центнер. Бұл ұзақ жылдар бойы жалғасып келе жатқан көрсеткіш, алайда оны еселеп арттыруға мүмкіндік бар. Бұған жекелеген шаруашылықтардың жұмысы дәлел. Мәселен, Ақмола облысында тұрақты түрде гектарынан 20-25 центнер өнім алатын серіктестіктер бар. Өнімділіктің өсуі тек дәнді дақылдарға қатысты емес, майлы дақылдар мен көкөністердің де шығымдылығын арттыру міндеті тұр. Конечно, нужно увеличивать урожайность. Для этого мы әрине шығымдылықты арттыру қажет. Ол үшін бірінші кезекте ғылыми жаңалықтарға жақын болу керек. Мысалы, біздің серіктестік бірнеше жылдан бері ғалымдардың кеңесін орындап келеміз. Ауыспалы егіншілік, алқаптарды суару жұмыстарын қолға алдық. Біз бидай, майлы дақылдар, картоп, сәбіз, қызылша өсіреміз. Алайда олардың шығымдылығы ауыл шаруашылығы дамыған елдермен салыстырғанда өкінішке орай төмен. Ауыл шаруашылығында жұмыс істеудің әлемдегі озық тәсілдерін қолдану қажет. Ғылым мен өндіріс қатар жүріп қана нәтиже бермек. Они хотят получать высокую урожайность, для этого им нужно вносить. Дихандар дақылдар еккенде мол өнім алғысы келеді. Шығымдылықты артыруды көздейді. Біз топыраққа сараптама жасаймыз. Зерттеу арқылы топыраққа қажетті минералды заттардың түрі мен көлемін анықтаймыз. Осы сараптамалардың нәтижесін қолданса, оны қатаң сақтаса, өнімділікті әрине артыруға болады. Салаға озық технологиялар мен ғылыми жаңалықтарды енгізу үшін алдағы 3 жылда 100 миллиард теңге бөлінбек. Ауыл шаруашылығы өнімдерін қайта өңдеу әлі де тиісті деңгейде емес. Салдарынан дүкен сөрелерінде шетінен шетелдік азық-түлік түрлері самсап тұр. Ал бұл саланы дамыту арқылы ішкі нарықты қамтамасыз етіп, экспортты ұлғайтуға жол ашылады. Қазақстандық азық-түлік өнімдері сапалы. Сәйкесінше бағасы да оның жоғары болады. Егер біз производительность арттырып, өзіндік құнын төмендетсек, бағасы арқылы бәсекеге қабілетті бола аламыз. Сондықтан Қазақстанның рыногына және экспортқа өнім шығарамыз. Қабылданатын кешенді шаралар ауыл шаруашылығының ілгері басуына сеп болары анық. Ал бұл сала ел экономикасының басым бағыттарының бірі болып қала бермек. Ермек Елберген, Данияр Жұмағұлов, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Ақмола облысынан. Павлодар қаласының билігі коммуналдық салаға өзгеріс енгізуге тың серпін берген, жолдау міндеттерін орындауға кірісті. Бүгінде Ертіс өңірінің орталығында ақылды қала жобасы тұрғын үй секторын қамтып, цифрландыру жүйесі бірқатар нысандарда енгізіле бастады. Нақтырақ айтсақ, келер жылдан бастап онлайн түрде есептелетін жаңа коммуналдық төлем түрлері пайда болады. Халықтың табысы мен тұрмысын жақсартуға негізделген стратегиялық құжатты облыс активі талқылады. Қала әкімі жолдауға сәйкес құрылған тұрғын үй коммуналдық сала бағытындағы тың жоспарлармен бөлісті. Солардың бірі бір үй, бір ұйым, бір есеп қағидасы бойынша көп пәтерлі үйлерді басқарудың жаңа моделі. Алдағы жылдан бастап Сарыарқа ықшамауданының тұрғындары үшін электронды дауыс беру мүмкіндігі пайда болмақ. Бұл өз кезегінде пиктер қызметінің ашықтығын қамтамасыз етпек. Наше ЖКХ станет прозрачным. Бізде тұрғын үй коммуналдық шаруашылығының жұмысы ашық болады. Аталмыш саладағы заңнамаға енгізілген өзгертулер мен толықтыруларға сәйкес көп пәтерлі үйлерді басқарудың жаңа моделі қолданысқа енеді. Бұдан былай әр пәтер иесі өз мүлігіне тікелей жеке жауапкершілік жүктеп, ақылды қала технологиясын қолдану арқылы тұрғын үйді басқару шараларына қатыса алады. Қостанай облысында келер жылы жалға берілетін тұрғын үйлердің құрылысы екі есеге артады. Ол үшін қазынадан 2,16 миллиард теңге қаржы қарастырылып отыр. Жалдамалы пәтермен 500 азамат қамтылады. Бүгінге дейін 7-20-25 бағдарламасы бойынша 39 азаматтың ипотекалық несиесі мақұлданды. Облыс орталығында баспана құрылысы қарқынды дамып келеді. Алдағы уақытта Береке және Қонай шағын аудандарында 12 мың пәтер және 8,5 мың коттедж салу көзделген. Оның жалпы көлемі 1,5 миллион шаршы метр.
Сонымен қатары бюджет есебінен жеңілдетілген ипотеканың алғашқы жарнасын ішінара субсидиялы мәселесі пысықталып жатыр. Сертификаттардың ғыны 1 миллион тенге, оны тегін немесе ұзақ мерзімге қарызға беруді жергілікті әкімдіктер өздері шешет. Нұрлы жер бағдарламасы аясында облыста биыл 290 мың шаршы метр баспана салынды. Жыл сайын өңірде 4,5 мыңдай пәтер тапсыру межеленген. Глобальная задача поставлена главой государства по созданию комфортной среды проживания. Мемлекет басшысының өз жолдауындағы негізгі тапсырмасының бірі өмір сүруге жайлы орта қалыптастыру. Осыған байланысты біз тұрғындарды баспанамен қамту тетіктерін жетілдіріп, инфрақұрылымды дамытуға ден қоямыз. Аймақта ұзындығы 213 шақырым инженерлік инфрақұрылым салу жоспарланған. Жоба құны 8 миллиард теңгеге бағаланған. Түркияда Босфор жағалауындағы қымбат элиталық үйлер сатылып жатыр. Бұғаздың азиялық және еуропалық жағында 60 шақты вилла саудаға қойылған. Олардың бағасы 4,5 миллион доллардан басталып, 95 миллион долларға дейін жетеді. Түрік экономикасының қысылтаяң кезеңге тап болуына орай, ауқаттылар өздерінің қымбат үйлерінен тезірек құтылғысы келеді. Ал түрік лирасы құлдырағандықтан, бұл виллаларға шетелдіктердің, соның ішінде Катар, Иран, Әзербайжан азаматтары қызығушылық танытып отыр. Жылжымайтын мүлікпен бірге жаңа үйлердің иелері түрік төлқұжатын алуға мүмкіндігі бар. Өйткені жақында президент Режеп Тайып Ердоған шетелдіктердің азаматтық алуын жеңілдеткен еді. Украинаның Чернигов облысында оқ-дәрі қоймасында жарылыс әлі тоқтар емес. Соңғы мәліметке қарағанда 10 мыңдай адам қауіпсіз жерге көшірілген. Мұнда жарылыс өткен түні басталды. Қойма 682 гектар аумақты алып жатыр. Онда шамамен 88 мың тоннадай оқ-дәрі сақталған екен. Украина әскери прокуратурасы бұл жағдайға байланысты қылмыстық іс қозғады. Ұлттық қорғаныс журналының бас редакторы Игорь Короченконың ойынша, жарылысты осы жерден ұрланып, көлеңкелі базар арда сатылып кеткен қарудың ізін жасырғысы келгендер ұйымдастырса керек. Өзге бір болжамдарға қарағанда, оқиғаға әскерилер жауапкершілігінің төмендігі де себеп болуы мүмкін. Түркістан облысында мақта бағасы қымбаттады. Ақ алтынның тонасы 170 мың теңгеден 180 мың теңгеге жоғарылады. Ала жаздай машақатпен өсірген мақтасын діттеген бағасына сата алмай келген шаруалар үшін бұл үлкен қуаныш. Биыл өңір диқандары 130 мың гектар жерге шит сепкен болатын. Алдын ала жасалған болжам бойынша 300 мың тонна мақта талшығын жинап алу көзделіп отыр. Шаруалар осыған дейін Мақтарал және Жетісай аудандарындағы мақта зауыттары өзара ымыраласып, бағаны әдейі төмендетіп отыр деп наразылық танытты. Осыған байланысты жергілікті билік өкілдері мақта зауыттары қожайындармен арнайы кездесу өткізіп, келісім жасады. Сондай-ақ мақтаға қазынадан субсидия беру мәселесінде ойластырып жатыр. Бұдан бөлек ауыл шаруашылығы министрлігінің қолдауымен және облыс әкімдігінің қолдауымен мақтаның бір тоннасына 12 мың теңге субсидия бөлу көзделіп отыр. Бүгінгі таңда қоғамдық кеңеске және Атамекен кәсіпкерлік палатасына келісімге жолданды. Келісім мақұлданғаннан кейін, яғни шаруаларға жалпы қосқанда 192 мың теңгеден тоннасына айналатын болады. Біз осы мақта өңдеушілер жоғары бағаның есебінен шаруаларды тіке экспортқа шығаруға мүмкіндік жасауға тырысып отырмыз. Негізгенде біздің жоспарымыз шаруа мен өңдеушілердің арасын жақындату. Соның есебінен шаруа табысын көбейту. Айка фильмі Оскар сыйлығының шет тіліндегі ең үздік фильм аталымына үміткер. Кино әлеміндегі ең биік марапаттың тізіміне 87 елдің кинотуындысы еніп отыр. Байқау соңында аталмыш номинацияны 5 кинокартина жеңіп алады. Оның қорытындысы қаңтардың 22-сінде белгілі болмақ, ал марапаттау салтанаты ақпан айында Оскардың 91-ші рәсімінде өткізіледі. Айта кетейік, Айка фильмі Мәскеуге жұмысқа барған қырғызстандық жас эмигрант жөнінде. Ондағы басты рөлді жерлесіміз Самал Еслямова ойнады. Режиссері Сергей Дворцевой. Ал мамыр айында Самалдың өзі Кан фестивалінің үздік актрисасы атанған еді. Назарларыңызға рахмет, ертең жаңалық күтіңіздер.